Майра мен Ұлбосын. Ана жынды қатын келді ау деймін. Ой, Майра, сен ба? Шұқылап жүріп, есігінің сыртынан ашып алдым. Бәле саған. Бай қаяқта? Бай душта, душта түсіп. Ой, душқа кіріп. Ей, көттен қысып отыр. Е, Ой, шай жоқ екен, шай қойып жейін, Майра. Қоймай ақ қой. Қой, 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 қонақсың ғой, қойып жейін, қой. Хуй с ним. Сен қыз өзі қашан байға тиесің, а? Нормальный жігіт жоқ қазір. Саған қандай жігіт ұнайды өзі? Ақшасы көп ма или көңілді жүрген жігіттер ұнай ма? Ақшасы жоқ болса, атасының басына көңілді жүре ма? Жынды. Болсын. Сен шашың сәл алып тастасаң, тура тайсың ба, қалай тұр? Қойшы, қуа бермеші. Еркекше, ұршынан. Айтып отырмын ғой. Айгүлдің үйіне барған кезде ше, бауырсақтан жей қояйын десем, быт шыт қой, кәдімгі қамыр болып жатыр ғой аралар ше, дұрыс пісіре алмайды Айгүл ше. Мен қосам бәрін пісірген. Жоқ, бәрі емес енді, бір екеуі ғана қатты қатты болып қалған, Айгүлдің өзі пісірген шығар. Полный мен пісірдім ғой соның бәрін. Баршы үйге, қайтшы бар. Ә? Кетші, құрыш бар үйге. Кішкене шет жақтары ғана келген, а то нормально шыққан. Кетші деймін үйге бар, құрыш бар. Гүля, мына смс-ті ше 20 адамға жіберші, 10 мың теңге түседі екен. Маған 5 мың теңге түсті уже. Үйде отыра бермей, құр отпай, ақша тауып отырсай. Мам, Рахма, давай. Мама, Не? Вечерге барайын деп жатырмын. Не вечер, сен бітпейтін. Бүгін обедте ғана келдің ғой, қаңғырып қаңғырып. Тум, мам, ол жерде ешқандай қыздар болмайды, только өзім боламын. Не? Ой, ешқандай балдар болмайды, өзіміз қыздар девичник қой, DVD қойып қойып отырамыз бүйтіп. Е, қойшы, әкең ішіп алған, мас, білесің ғой. Мен ғой ішкізген папаны. Сау болса жібермейді ғой, білесіз ғой. Бәле саған, немене ішкізесің? Сен мамаңа вообще жаның ашымайды екен, қазір тұрса білесің ғой мазамды алатынын. Мам, барам да келемін ғой, айтып отырмын ғой. Барам. Нешеде келмекші? Нешеде келмекшісің? Білмейміз, кішкене отырып келемін ғой. 12:30-да үйде болатын бол. Мам, сағат 12 болып жатыр ғой, жарты сағатта. Сен как будто қазір келеді адамсың, әңгіме айтып тұрсың ғой, ертең күндізгі 12:30 үйде А, болатын бол. қонып сияқты ыдысын жуып, кішкене Иә, жатып мұртың демалып сақалыңды кетемін ба? қашып, қолтықтан жүріп, кішкене адам сияқты болып баршы. Все, мам. Рахмет, мам. Давай, тайшы бар. Е, мам, алтынсыз ғой. Баршы, баршы, баршы. Сізді де ішкізіп кетейін ба, мам?